Армысыздар құрметті ағайындар, елімізде төтенше жағдайлар жарияланып, қаншама күннен бері қашықтықтан жұмыс істеп жатқанымызға біраз уақыт болды. Бүгін міне сәуір айының орта шенінде келіп қалдық. 12-сі сағат 7-ге 20 минут қалды. Мен кішкентай кезімнен бергі әдетім таңертең оянған бойда бірден терезеге қарайтын. Терезеге қарап ауа райын бақылайтынмын. Сол әдетім әлі күнге дейін қалмаған, бұндай әдет көпшіліктеріңізде бар шығар деп ойлаймын. Бүгінгі күнімнің басын осы әкемнің оятуы деген өлеңмен бастаған жөн көріп отырмын. Ерте оянып терезеден сырттаңдып қайта жатам, жылы көрпе қымтанып. Әкем сырттан келе жатса дәлізде ұйықтағансып жатам үнсіз бір қалып. Сырт салқыны біргенетін бөлмеге, бір қарабап жабылмаған пердеге ұйықтағансып жатқанынан сырығып бастайтұғын, не бір қызық әңгіме. Шешіп жатып, бас киімін қолғабын, бүгін тағы жауыпты деп қарғалын, қара қойын қоздап қапты еміп тұр, малды жайға шөп салуға барғанмын, деп бастайтын жаңалығын күндегі, соққан боран, қар дүйіп тұр күндегі, құбылысты қора жақты сөз қылып, әңгіменің жөңкілетін бірлегі, кейде айтатын інге түтін салғанын, құрық пенен тұрып күлкі бұрап алғанын, кейде айтатын дос екеуін қамалы, қасқырлардың ортасында қалғанын, кейде айтатын бәйгеге ат қосқанын, бес қарадай ит болғанын асқантым, кейде айтатын әңгімесін шымиып, таңданғанын, қуанғанын, сасқанын. Соғыс кезін аштық жылын айтатын, күрсінумен бір шорылап қайтатын, алыш орда арыстарын сөз етіп, ой сананның көк жиегін байытатын, айтылатын әдебиеттен өнерден, салт пен дәстүр ескі сөзді көнерген, сал серілер ақын жыршы палуан, батыр бақсы би шешендер сөз өрген. Тарих пенен шежіреден шертетін, және айтатын аңыздарды елтетін, қиссаларды жатқа айтып тақпақтап, дәл қасында отыратын ертетім. Ұйықтағансып жатқанымнан серігіп, әкем айтқан әңгімеге беріліп, бір шынтақтап жатып алып көп тыңдаймын, әңгімесі кино дайын көрініп. Әңгім осы міне солай біл дейтін, ұйықтайтындай болмаған соң түрге үйтін. Суыртпақтап тағы сұрай бастасам, шайыңды іште сабаққа бар тұр дейтін. Әкем мені осылай оятатын. Ал бүгінгі шақтағы менің таңда оянуым бұрынғыдан мүлдем басқаша. Ағылайым оңдасын, еш жамандық болмасын, көзге жас көкірекке қайғы салмасын, не тілеген тілегімізді бер, тілдің тілсіне, көздің көзісіне, жүз бір жаладан, мың бір пәледен сақтап. Бүкіл әлемге келіп жатқан сынақтан Алла халқымызды аман өтуін нәсіп ет. Раббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Алла. Ал құрметті ағайын, бүгінгі күнімді тағы бір кішкентай ғана жұмыспен жалғайын деп отырмын. Өйткені мына екі домбырада біреуінде тиек бар, біреуінде тиек жоқ. Екеуіне бір тиекті қолданып жүреміз. Енді бүгін қолым босап отырғаннан кейін менде қолымда мынандай дайын ағаштар бар. Тиек жасап қойғанды жөн көріп отырмын. Қазақшасын білмеймін, бірақ орысша бук деп атайды. Бұл қатты ағаштар қатарына жатады. Қатты ағаштар неғұрлым мына шектегі тербелісті қатпаққа береді. Қатпақ ағырай шанақтың ішінде жаңғыртады. Егер майлы ағаштан жасайтын болса, домбыраның дауысы аса жақсы болмайды. Тұншығып шығатын болады дауысы. Сондықтан ал бісміллә деп тиек жасауды бастайық. Екке жарып алды. Енді осы ағашымыздан тиек жасаймыз. Тегім тым кішкентай болып кеткен сияқты, бірақ қайта-қайта домбыраға қойып өлшеп отырдым. Міне, болып та қалдық. Енді домбыраға салып, мынандай тиек болды. Сәл кішкене ауытқып кеткен екен бір шетіне табаны. Енді ондай-ондай қанымызды да болады.
сәл кішкене төменде болып қалған сияқты. Кішкене тізілді. Так, сонымен бүгін тағы бір осындай жұмыс бітіп қойдық. Мен қазір ертеңгі сабаққа дайындалу барысындамын. Бізде дәстүрлі әнмен қатар ансамбль сабақтары бар. Осы ансамбль сабақтарына арнап жазылған партитураларды шерменде барын. Оны қайттан дұрыстап партия-партияға бөліп жазып жатырмын. Біздің үйдегі қазір жағдай, балалар ойнап жүр, кейбірі сабаққа дайындалып жатыр. Деген сияқты сабақтан да жұмысымызды ары қарай жалғастыра отырайық. Отағасы түскі ас дайын. Түскі ас? Бүгінгі асқа не дайындап қойды екен? Бәріміз дастархан басына? Менің сүйікті тамағым. Менің сүйікті тағамым. Бүгінге лағман екен. Мен төрде отырамын ғой. Елімізде төтенше жағдай басталғаннан бері үйден шықпаймыз, қимыл қозғалысымыз аз. Сондықтан енді қимыл қозғалысымыз кішкене болсын деп, қимыл қозғалыс болсын деп бір жағы уақыт өткізгенімізге жақсы болсын деп мен енді балконда жатқан 16 кг киімді алып келдім. Төтенше жағдай басталғанда осы киімді өзіме кішкене ермек етейін. Енді жалпы музыканттарға жалпы бұндай ауыр нәрсемен айналысуға болмайды. Өйткені мына сіңірлері, буындары қатайып кетеді. Сондықтан да енді қазір виртуозды шығармалар ойнап жатқан жоқпыз. Сондықтан да ептеп уақыт өткізу үшін бір жағынан қимыл қозғалыс болсын деп айналысуымызға болады деп ойлаймын. Енді бұның салмағы 16 кг деп айттым. Бір пұт. Балашалық қаламыз сентябрь деген өлімінде. Бұл күнде дәл 45-ті менің жасым қамалдың бұзып жүрмін қорған тасын. Кешегі сентябрьдің базарында көтердім 51 пұт кірдің тасын дейді. 51 пұтты кірдің тасы деген осындай 16 кг ердан 51 деген сөз. Енді бұл керемет спортсмен болу керек деген ой емес. Сондықтан да мына кішкене қимыл қозғалыс үшін айналысып тұруға болады деп ойлаймын. Енді бұл жерде көбінесе жасайтын жаттығуларым 2-3 түрлі ғана. Омыртқа жүйесіне белге аса салмақ салмай, тек қана қолдың аяқтың қимылдарын ғана жақсы қолдың және аяқтың бұлшықтеріне септігін тигізетін жаттығулар. Ал бісміллә деп екі жаттығуымды көрсетіп берейін. Бұны егерсізде отырып тұруға болады, бірақ аяғыңыз талу үшін, аяғыңыз шаршау үшін ұзағырақ қимыл жасау керек болады. Енді әзірге осындай жағдай. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біз кешкісін бір уақыт ән салғанды әдетке айналдырып жүрміз. Себебі біздің ата-бабаларымыздың бәрі ән салған. Жиын тойларда ән білмеген, ән айта алмаған ол ұят болған. Сондықтан да қазақтың қайсы болмасын кем дегенде қалғанымен бір ән болса да білгені дұрыс деп есептеймін.
Өйткені біздің зиялыларымыз, алаш арыстары бәрі ән білген. Осы әнмен өздерінің көп ой көкжиектерімен кеткен. Мысалы, Қаныш Сәтбаевтың өзі Затаевичке қазақтың 25 әнін берген. Олай болса, сіздерге ән салып берейік. Әнімені дегенше бүргінгі уақытымыз осылай зымырап өте шықты. Дегенмен де өмір деген тұрмайды қапқарадан, өмір деген тұрады аққарадан дейді. Елімізге келген осы бір уақытша сынақта ел болып еңкеймей еңсерейік. Әрбір атқан таңымыз бақыт пен қуанышқа толы болсын.